Тест дегеннің тарихына мен үңілдім. Сөйтсем, бұл адамдарды шектемеу үшін, бұның ішінде оларды ең алдыменен ақылесі бүтін емес ауру балаларға қолданған. Оларға басында. Басында. Басында соған қолданған, сонда енді әйтеуір ананы мынаны кішкене ажырататын болса, соларға қолына қағаз беріп, оларды да өмірге бейімдеген. Содан кейін 18-ші, 19-ші ғасырда, 19-ші ғасырда енді бұл Франция, Африка елдерінде қолданған. Францияда ол кезде бір профессорге 8-9 студент жүктелген, солармен жұмыс істеген. Ал ана жақта Африканың азаматтары үшін ондай жағдай жасау мүмкін емес. Сонда 300 адамға ғана бір профессор бөлген. Енді 300 адаммен жұмыс істеу қиын, сондықтан тест деген нәрсені сол жерге пайдаланған. Онда не, әлгі техника тілімен айтатын болсақ, әлгі бұрандаушыны, әлгі гаишный ключ дейді, сонан ажыратса болды, сондай деңгейде ғана тексерген, білімін тексерген. Онан әріге жарамай жаңа. Ал бізде не қалды? Бізде енді келді, соңғы 30 жылдан асты, 35 жылдай оқыған болу керек. Бүкіл мемлекет бойынша мектебінде, тіпті соңғы 25 жылда жоғары оқу орындарында, жаңағыдай колледждеріңізде, бәрінде де тест деген нәрсе болды. Тесттің кемшілігіне, тесттің кемшілігі оқыған адам жауап іздемейді. Дайын тұрған жауаптың ішінен соның біреуін таңдайды. Содан кейін госслужбаға кірудің өзі тест болып тұрмыз. Госслужбаға кірудің өзі тест болып. Иә. Мемлекетке, иә, қызметке орналасудың өзі тест. Иә. Бұның өзі ештемені көрсетпейді. А бірақ белгілі бір топтар қысым жасап, біздің мемлекет басшыларын осыған мәжбүрледі. Сонан әлі құтыла алмай отырмыз. Енді бұдан құтылу мүмкін бе? Әрекет етеміз осы. Енді мысалы келтіре салайық бұл жерде. Мысалы Белоруссия бұл балон жүйесін тест қабылдаған жоқ. Бұрынғы кеңес үкіметінде қалыптасқан жүйемен жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істеп жатыр. 2 жыл болды қазір, 2 жылға жақындап қалды. Ресейді балон жүйесінен шығарып тастады. Мына Украинада соғыс ашқаннан кейін міне осындай нәрсе. Бірінші соны менің енді қорытындылап айтатын, мынау қазақ азаматтарының білімі сапалы болу үшін мына тест деген нәрседен құтылу керек. Екінші, жоғары оқу орындарында мына балон жүйесі деген нәрсе бар, бұдан да құтылу керек. Болмаса сол балон жүйесіне өзгерістер енгізіп, өзіміздің пайдамызға соны бейімдеу керек. Қарапайым ғана мысал. Мен енді 53 жыл жоғары оқу орнында сабақ беріп жүрмін деп отырмын ғой. Оның ішінде 46 жыл Қазақ ұлттық университетінде. Сонда менің тәжірибем енді жеткілікті деп ойлаймын. Ол үшін мынандай ғана мысал келтірейін. Бұрын айталық, аптасына мен оқитын пәнге 10 сағат бөлінетін. 6 сағат дәріс, 4 сағат семинар. Қазір соған 3-ақ сағат бөлінеді аптасына. Мен оқитын сабақ сол кезде математикалық талдау дейтін болатын, сол 4 семестр бойы жүретін. Жаңағыдай. Не 4 сағат дәріс, 4 сағат семинар деген сияқты. 8 сағат, кем дегенде 8 сағат, болмаса 10 сағат. Және 4 семестр бойы, амынау 1-ақ семестр. Сонда ойлап қараңыз. Біздің дұшпандарымыз деп айта берейін, сыртқы жауларымыз айтады. Жоқ, студенттер қазір сауатты, ана жетпейтін нәрсені өздері игеріп алады дейді. А оны игеру үшін мектеп күшті болу керек. Мектептің жағдайы жаңағыдай. Енді мен алғашқы жас күнімдегі 23-24 жастағы мұғалім кезімдегі студенттерімді қазіргі студенттермен салыстырсам, аспан мен жердей айырмашылығы. Қазіргі студентпен сөйлессең, үш сөздің басын құрастыра алмайды, ойын жеткізе алмайды. Ал дәріс оқыған кезде сөйлемді үш сөзден артық, төрт сөз, бес сөз қоссаңыз, қайтала десең, соны қайтала алмайды. Себебі біз оқыған кезде мазмұндама жазатынбыз, шығарма жазатынбыз міндетті түрде. Оның қазір бірде біреуі жоқ. Міне осы нәрселерден құтылуымыз керек. Және бірнеме ойыма түсіп отыр. Біз оқыған кезде сиясауытқа батырып, қалам саппенен, ұшында пиро дейді, соныменен жазатынбыз. Сөйтсе, мынау сол әріптерді дұрыс шығару үшін ми жұмыс істейді. Мидың толып жатқан нүктелері оянады екен соның.
kabiliyet oyanadı adamın. Yani hazır ballarga ne? Şarik ve ruçki bilet, sonu meni jazat, ondan ol. Şana köp degen nersi dammaya kalan. Resi'nin bizden gidege ğalımdarı, mıklılay, jazuşları osu meseleni kütürüp 4-5 yıl oldu. Burungu elbelerin kaydadan şağır alacaktır. Sosun körkem jazu deyimiz, onlar da çista pisayın deyin. Sonu kalitten kalpına geldir gelicatır. Soğan biz sonu jasavımız gerek bizde. Ол үшін, мен өткенде де шет жағасын айттым, 2003 жылы өгіздегі президент Назарбаевтың алдына білім, ғылым, ғылыми техникалық даму қалай болу керек туралы тұжырымдама берген болатын. 110 беттік. Соның ішінде біраз нәрсе көрсетілген болатын. Бірақ енді ол қазір орысша айтқанда сукноның астында қалып қойды, суырмада жатыр, ол қолданысқа түскен жоқ.